франция қазақстанның еуропа одағындағы басты және сенімді серіктесі әрі ел экономикасының ірі инвесторның бірі франция президенті эммануэль макронмен өткен шағын құрамдағы келіссөзде қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев осылай деді тараптар саяси диалогты нығайтуға сауда экономикалық инвестициялық энергетикалық көлік логистикалық және мәдени гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты кеңейтуге уағдаласты қазақстан мен франция арасында ынтымақтастық жақсы дамып келе жатыр бірақ дегенмен қосымша серпін беру керек сондықтан сіздің сапарыңыз өте тарихи өте маңызды деп айтуға болады бүгін біз өзекті халықаралық мәселелер бойынша пікір алмасып біріккен ұлттар ұйымы жарғысын соның ішінде аумақтық тұтастық ұлттық тәуелсіздік қағидаттарын сақтауға бейілді екенімізді тағы да нақтылай аламыз сонымен қатар жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылаймыз біз экономикалық тұрғыдан серіктес елдерміз